Елімізде міндетті медициналық сақтандыру жүйесі қалай іске қосылады? Жол жүрісі туралы заңнамаға қандай өзгерістер енгізіледі? Мәжілістің жалпы отырысында қазір осы мәселелер қаралып жатыр. Бұл жөнінде толығырақ бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Назерке Әбдірахманқызынан сұрап білсек. Қайырлы таң, Назерке, заң жобаларындағы басты жаңашылдықтар қандай? Я мақпал, бүгін депутаттар бірқатар құжатты қарап жатыр. Оның арасында денсаулық сақтау мәселелері бойынша заңнамада бар. Жоба елімізге міндетті медициналық сақтандыру жүйесін енгізуге бағытталған. Бұл мәселе бұған дейін қоғамда сан мәрте талқыланды. Бүгін құжатты таныстырған денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың айтуынша, ағымдағы жылдың 1 шілдесінен бастап жұмыс берушілер ай сайын ең төменгі жалақының 1% сақтандыру қорына аудару керек. Келер жылдан бастап жарнаның көлемі 1,5% құрайтын болады. Ал кәмелеттік жасқа толмаған мүгедек балаға қарап отырған ата-аналар тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлеміне қол жеткізе алады. Сондай-ақ ата жұртына қоныс аударған жұмыс істемейтін қандастарымызбен Қазақстан Республикасының азаматы болып табылмайтын тұлғаларға да аталған көмек түрі қол жетімді. Бұған қоса жедел жәрдем көмегіне барша азаматтар тегін жүгіне алады. Қатерлі ісік сынды аса қауіпті ауруға шалдыққан науқастарға да қазіргідей мемлекет тарапынан тегін медициналық көмек көрсетіледі. Сондай-ақ жол жүрісі туралы заң жобасы да бүгін екінші оқылымда талқыға түседі. Құжат аясында жол ережесін жеңіл-желпі бұзғандар үшін төленетін айыппұл көлемін төмендету қарастырылып отыр. Көлікті жарығын қоспай жүріп ұсталған жүргізушілер бірден айыппұл төлеуге міндетті емес. Ережені бірінші рет бұзғанда ескерту жасалады, ал кезекті рет қайталанған жағдайда кешірім болмайды. Айыппұл төлейсіз. Бірақ оның көлемі азаятын болады. Қазір 5 айлық есепті көрсеткіш болса, енді 3 айлық есепті көрсеткішке дейін төмендейді. Сондай-ақ мүгедектерге арналған тұраққа көлігін қойып кеткендерге қолданылатын әкімшілік жазада біршама жеңілдемек. Бұдан бөлек депутаттар Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер арасындағы қызметтік және азаматтық қаруды өткізу туралы келісімді ратификациялады. Енді табиғи теріден жасалған киім заттары, киімге керек жарақтар және өзге де бұйымдар, тауарларды бақылау белгілерімен таңбалау туралы хаттаманы қарайтын болады. Әзірге қолда бар ақпарат осы. Қазір мәжілістің жалпы отырысы қызу өтіп жатыр. Сөз кезегі студияда. Рахмет, мәжілістің жалпы отырысынан бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Назерке Әбдірахманқызы.